Сәлем, құрметті достар! Бүгінгі видеода біз Билайн номерді қалай ИИН номерге тіркеу керектігін үйрететін боламыз. Мысалы, сіз Билайн номер сатып алсаңыз, оны жоғалтып алсаңыз, оны қалай восстановить етуге болады? Яғни осы ИИН номерге немесе өз атыңызға номер тіркеп алсаңыз, соны қайтадан жасап береді. Біз соны Билайн центрға бармай ақ осы телефоныңызбен оны қалай ИИН номерге тіркеуді үйретеміз. Телефонға кіреміз да, 6914 деген номерға сообщение жібереміз. Міне, осы 6914 деген жерге, бұл жерге өз ИИНіңізді тересіз да, жібересіз. Сол кезде СМС келеді: бұл осы Билайн номер осы ИИН номерға тіркелді, ИИНге тіркелді деп. Міне, мен оны жіберіп қойдым, менікі тіркелді. Сіз жіберген ЖСН, яғни ИИН номер бұрынырақ осы нөмірге бекітілген деп, бекітіледі деп келеді. Осы Билайн номерді осы ЖСН-ға қалай тіркеу керек дегеніміз осы, осылай тіркейміз, достар. Видео ұнаса, каналға жазылып, лайк басамыз, достар, комментарий қалдырамыз. Рахмет баршаларыңызға!